Assalamu алейкум баршаңызға. Уағалейкум ассалам. Мынау Асыл Мұрат және мынау Дастан деп отыр ғой. Дастан, саған айта кететін нәрсе. Ренжімеңіздер да, мына жерде кішкене өз ойымды айтып кетсем. Мына жерде енді көп нәрсе талқыланып тұр ғой, тіл туралы, олардың келіп жатқаны туралы. Дастан, егер орыстар қашатын болса, олардың еліне соғыс ашылғанда қашатын еді. Олар соғыстан қашып келіп отыр. Өз елін сатқан адамдар. Ертең біздің қазақ елін сатпайтынына ешқандай кепіл жоқ. Ол біріншіден. Екіншіден, орыстар семьясымен емес, көбінесе орыстар жалғыз еркек бастылар, еркектер, яғни жасы 25 пен 50-ге дейінгі еркектер қашып отыр соғыстан. Біздің Қазақстанға келіп отыр. Олардың ойлары не екенін бір Алла біледі. Және ал Астанада өз көзімен көрген нәрсені айтайын. Біреудің слухына, анау-мынауға сенетін адам емеспін, чисто өз көргенімді айтайын. 3 орыстың азаматы российский паспортпен біздің Қазақстанға келіп, Билайн центрге кіріп, мен Билайн центрде тұрған кезде, біздің қазақ қызының, былай айтқан кезде, көзбен шешіндіріп, соған намекать етіп тұрған кезде, сен ойлайсың ба, ертең осы орыстар біздің қазақ қыздарының ортасына кіріп, біздің қазақ қыздарын ақша берсе, астына жата салатын кейбір қазақ қыздар бар, бәрін айтпаймын, кейбіреулер. Және 3 айдан кейін қайтады деп отырсың. 3 айдан кейін қайтатынына ешқандай гарантия жоқ. Неге білесіз ба? Өйткені 3 айдың ішінде егер олар жұмыс табатын болса, осы елде қалып кетуге олардың несі бар? Возможность бар. Немесе 3 айдың ішінде осы елдің азаматымен үйленетін болса, тағы да қалып кету несі бар? Қаупі бар. Және сен қазақ тілі деп отырсың. Қазақ тілі төмен, қазақ тілі анау, қазақ тілі мынау. Оған кім кінәлі? Оған өзіміз кінәліміз. Егер сіз қазақша сөйлеп, өзіңіздің ойыңызды жете салмай отырсаңыз, ондай болса, біздің қазақ тілі, конечно, төмен болады. Мысалға айтқан кезде, сіз Қырғызстанға барып көрдіңіз ба, ең болмаса, немесе Өзбекстанға барып көрдіңіз ба? Өзбекстанға барған кезде орысша сөйлесеңіз, сізге орысша жауап бермейді. Россияға барып сіз қазақша сөйлесеңіз, қазақша жауап бере ма? Жоқ, жауап бермейді. Біз неге онда Қазақстанда жүріп, бізге келіп біреу орысша сұраса, біз көтіне кіріп орысша жауап беруіміз керекпіз. Біз неге өз арамызда, жұмыс орындарында, басқа жерлерде өзіміз қазақша сөйлеп, қазақша сөйлеуіне талап етпеуіміз керекпіз. Өйткені біз Қазақстанда тұрып жатырмыз. Иә, рас, көп ұлтты мемлекет екенбіз. Бірақ көп ұлтты мемлекет, бізден басқа да көп ұлтты мемлекеттер бар. Американы айтайық, ол жақта да көп ұлтты мемлекет. Бірақ Америкаға барып сіз қазақша сөйлеген үшін, немесе өзбекше сөйлеген үшін, немесе қытайша сөйлеген үшін олар сізге сол тілде жауап бермейді. Біз өзіміз